Түркістандық жастар үкімет және оппозициялық көзқарастағы ұстаныммен дебат ұйымдастырды. Нөмірі 21-ші техникалық колледж залында өткен жастық және лидерлік пікір сайысына Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің студенттері қатысты. Олардың бірі билік өкілдерінің көзқарасымен пікір білдірсе, бірі оған қарама-қайшы оппозициялық ойларын білдіруге тырысты. Дегенмен екі тарапта мәңгілік ел жастарының бойында қандай қасиеттер болуы лазым деген сауалдарға жауап берді. Қазақ жастар дегенмен үкімет ретінде қазақстандық жастар деп аламыз. Себебі біздің мемлекетіміз Қазақстан Республикасы 130 ұлттан тұратындықтан ол республика көп ұлтты. Сол үшін мен қазақстандық жастардың бойында қандай қасиет керек деген сұраққа жауап беремін. Енді қазақстандық жастар дегеніміз кім? Бізді дәл сол 2050 жылға дейін мықты держава қылатын 2030 жылы әлеммен бәсекелесетін, ақш пен бәсекелесетін, Япониямен, Кореямен бәсекелесетін мықты держава қылатын осы жастар, Московский облыс сайлау комиссиясы басым көпшілігі осы жастар бөлімінен шығу керек. Студенттердің бірі өзін мемлекеттік қызметкер, бірі оппозиционер азамат ретінде қазақ жастарының бойындағы озық және кемшін қасиеттерді алға тартты. Тартысқа толы мұндай пікір сайыстар жастардың алға дамуына өздерін тәрбиелеуге мүмкіндік ашады дейді ұйымдастырушылар. Түркістан қалалық әкімдігіне қарасты жастар ресурстық орталығы түркістандық жастардың мұндай дебаттарға белсенді атсалысатынын алға тартады. Жастар арасындағы, яғни қашанда елбасымыз жастарға қолдау көрсетіп келген. Жастар арасында бүгінгі шарамыз пікірсайыс, жастар және лидерлік, оның ішінде мәңгілік ел жастарының бойында не қажет деген тақырыпта пікірсайыс болып жатыр. Бұл пікірсайысты ұйымдастырған себебіміз жоғары оқу орындары мен орта-арнаулы оқу орындарының арасында жастардың ойына кішкене ғана бір патриоттық сезім, бір құлшыныс, өзгеріс қалыптастыру мақсатында ұйымдастырдық. Яғни жастар ресурстық орталығының әлеуметтік тапсырыс шеңберінде өтіп жатқан іс-шара, Алтын Орда қоғамдық бірлестігімен бірлесе отырып атқарылып жатқан іс-шараның куәсі болудамыз. Жастар өте дарынды, керемет өз ойларымен бөлісуде. Барлық қасиеттерін және отанға деген сүйгіштік, патриоттық, мысалы статистикадан дәлелдер әкеп айтып жатыр студенттер, осы дәлелдердің барлығын сараптай келе, бұл жерде бір үлкен қорытынды шығарамыз. Оларға қала әкімдігі тарапынан берілетін сый-сияпаттар бар, табысталып, іс-шара жақсы, керемет жалғасуда. Жастық және лидерлік пікір сайысына жастарды қызықтыру үшін ұйымдастырушылар арнайы жүлде қорлар тағайындаған. Сайысқа қатысушылардың ораторлық қасиеттері мен сөз саптау, ойын дұрыс жеткізу сынды бағыттарды төрешілер бағалайды. Жеңімпаз азаматтарға бағалы сыйлықтар табыс етілді. Ардақберден, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.